Автор Евгения Петрикина. Санат әлеуметтік қамсыздандыру. Дереккөз Қазақстан Республикасы еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрінің бұл платформасы. Сәлеметсіз бе? Менің анам зейнет жасына шығуына байланысты құжаттарды рәсімдеу барысында келесі жағдайға тап болды. Оның еңбек кітапшасындағы жазбалардың кейбірінде қойылған мөрлер анық көрінбейді. Мұрағатқа сұрау салғанымызда оның бұрынғы жұмыс берушілері туралы дерек табылған жоқ. Бұл жағдайда еңбек еткен уақытты қалайша еңбек өтіліне есептетуге болады. Сәлеметсіз бе? Қазақстан Республикасының зейнетақы мен қамсыздандыру туралы заңына сәйкес 1998 жылғы 1 қаңтарға дейінгі кезеңге жасына байланысты зейнетақы төлемдерін есептеу үшін ескерілетін еңбек өтілі еңбек кітапшасымен расталады. Еңбек кітапшасы болмаған жағдайда немесе ол бүлінсе, сондай-ақ тиісті жазбалар болмаса, не түзетулер енгізілсе, мәліметтер нақты болмаса, еңбек өтілі мұрағаттардан не жұмыс орнының анықтамасы негізінде расталады. Ерекше жағдайларда еңбек өтілі сот шешімімен анықталады. Жұмыс берушімен өзі жұмыс істейтін адам арасында міндетті түрде 10% зейнетақы жарналары әрбір табыстан жүргізілуі керек. Егер олар заңды түрде жұмыс істеп жүрсе, олардың жалақыларынан 10% зейнетақы жарналары және әлеуметтік сақтандыру қорына әлеуметтік аударымдар міндетті түрде жүргізіліп отыруы керек. Сондықтан зейнеткерлікке шығатын адамдар, егер өздерінің болашағын ойлайтын болса, соларын тексеріп міндетті түрде жүргізіліп аударылып отырма себебі кейін оларға ол келешектеріне зейнетақы тағайындаулар, зейнетақы төлемінің мөлшерлеріне әсер ететінін айта кеткен жөн болады.